Европалық одаққа мүше барлық мемлекеттер Украинаға көмек ретінде 50 миллиард евро бөлуге келісті. Киевтегі билік бұл қолдау экономикалық тұрақтылық үшін өте маңызды деп мәлімдеме жасады. Европалықтар бұл қаржыны 4 жылға бөліп береді. Бастапқыда 18 миллиард қарастырылады. Наурызда 4,5 миллиард евро көлеміндегі бірінші транш берілуі тиіс. Владимир Зеленский бұл шешім ұзақ мерзімді экономикалық және қаржылық тұрақтылықты нығайтады деді. Украина халыққа зейнетақы, мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын және әлеуметтік гуманитарлық шығындарды батыстың ақшасымен қаржыландыруға мәжбүр. Соғыс басталғалы Киев 73,6 миллиард долларға жуық халықаралық көмек алды. Оның 27,5 миллиардын Европалық одақ қамтамасыз еткен. И когда у нас бюджетный дефицит 37, вы знаете, миллиардов долларов в этом году, критично важно отримати эту допомогу от партнеров, от Европейского Союза и США. Тому мы, конечно, что вітаємо решение надати нам допомогу цю. И мова йде про те, що перший рік цієї програми Україна отримала в бюджет 18 миллиардов евро.